Бірде қыстың күні аяз қақап тұрғанда қар басқан жолмен бір бай үйіне асығып келе жатады. Басында түлкі тымақ, үстіне қымбат бұлғын тон кигенмен жаурағаны сонша тісі тісіне тимей қалтырап дір-дір келеді. Сөйтіп бүрісіп келе жатқанда байдың алдынан алдыргөсі кездесе келеді. Оның жалаң киген тоны шұрық кесіп, жан далбасалап суыққа әрең шыдаса да қатты тоңғанын білдірді. Бірақ алдаргөсе суыққа оңай берілді. Ақыл жолы бас болсау, шақсы атта болғайсың. Шақсы атта болғайсың, шақсы атта болғайсың. Әй, кет, кет жолымнан! Әй, ашыға ұзын еме, жан жағыңа қарамайсың бей. Міне, мені қараш, менде бәрі бар. Ауқатты адаммын, ақылым да мол. Олай болса, осындай жағдайға неге шыраймын да жүрем? Ал сен болсаң, дымың жоқ, ақыма қара табансың. Қасыңда мендей адам тоңып жаурап тұрғанды сен қуанып ән айтып бөлесің. Тоның анау бөтін жері жоқ, шұрық тесік. Ол қалай, Ақылыңды білмейм. Енді тоңның жайын айтайын. Тон жылытпаса жарамсыз болғаны ғой. Қалай, әнеге жарамсыз? Оның құны 100,000 теңге. Мәселе ақша демес қой. Менің тоным тиын ғана тұрады. Оны сенің тоныңа ауыстыру деген менің ойыма да кіріп шықпай. Неге? Өйткені аямай бар күшімді салып, тонның тесік-тесігін лайық етіп келтірдім. Суық бір тесіктен кіреді де, екінші тесіктен лезде шығады. Ал жылу менің бойымда қалады. Бұндай тонмен ешқандай суықтан қорықпайым. Содайды. Әй, тоныңды маған сатшы онда. Мен немен қалам? Әй, оның орнына өз тонымды берем. Сенің тоның дым жылытпайды, оны қайтем. Үстіне қосып ақша берем. Әбден жәурек болдым. Үйіме жет алмайым ба деп қорқам. Жолда қатып өлсем, барша жұрт бірден жетімсірек балады ғой. Әй, білмейм байеке. Атымызды да айырбастасақ қайтеді. Әй, менің атым сенікінен қымбаттау ғой. Тоным сенікінен арзан. Бірақ бес тиын тұрса да жып-жылы. Тоңынан тоңып тұрған өзің ғой. Әй, жарайды. Айырбастайды. Қой, жылжейін. Сенің тоныңды киіп, үсіп қалмай тұрғанымда үйіме жетіп алайын. Қошбал, байеке. Мен алдарымын, сақалымда талдарымын, сұбысы жерде... Әй, тоқта! Әй, қайда кеттің, әй! Кері қайт, әй, жетпегір, әй! Тоқта дейм! Әй, тоны шынымен жақсы екен. Әжептәуір... Жарынып қалдым. Әй, атың қайды? Тоның қайды? Ойбай, біреу тонап кетті ме сені? Ой, анау, айдалада тоңып, үсіп қала жаздағанымда бір мерімді кісі кездесіп, мені аяп, өзінің мұнанғарыш жылы тонын айыр бастады. Өзі менің жаман тонымды киіп кетті. Ойаба, сонда мұнау жылымасаған? Ой, мұна аттың артынан жүгіргенімді жылып, енді қайтадан жаурай бастадым. Әй, шаршаптым, қарным да ашты.
Onda bir gögül. Kazım, deyiz jılınasın. Mene, sağan. Öy, yıkmaz. Şimdi gari, keskirgin dünyanın vermeytin bol. Дұрыстоның бар болса, еш уақтау тоңбайсың. Жақсы жарың бар болса, еш уақтау тозбайсың. Ақыл жолы. Однажды встретились Бай и Алдаркосе. Бірде бай мен алдар көсе кездесіпті. Бірде бай мен алдар көсе кездесіпті. И как ты не мерзнешь? Қалай тоңбайсың өзің? Қалай тоңбайсың өзің? У меня шуба особенная. Менің тоным ерекше. Менің тоным ерекше. Давай шубами меняться. Кел, тонымызды айырбастайық. Кел. Тонымызды айырбастайық. Она действительно греет. Мынау шынымен жылытып барады. Мынау шынымен жылытып барады. Что это на тебе? Где твой конь? Үстіңдегі мұнауың не? Атың қайда? Үстіңдегі мұнауың не? Атың қайда?